Қарағандыда әскери қызметкерлердің өмірі мен денсаулығын сақтауға әсер етуші фактор ретінде жол-көлік оқиғаларына арналған бірлескен конференция өтті. Жол қозғалысы қауіпсіздігінің алдын алуға бағытталған кеңеске біздің сүру тобымызда барып қайтты. Толығырақ тілші материалында. Жол қозғалысы қауіпсіздігі мәселелері жөніндегі техникалық конференция ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығында орын алды. Әскери қызметшілердің өмірі мен денсаулығын сақтауға әсер ететін фактор ретінде жол-көлік оқиғалары жиын барысында талқыланды. Кеңеске орталық аймақтың әскери прокуратурасы, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі, орталық өңірлік әскери тергеу басқармасы, Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі, Астана өңірлік қолбасшылығының басшылық құрамының өкілдері қатысты. Орталық өңірлік қолбасшылығына мұндай маңызды жиынды ұйымдастырып отырғаны үшін алғысымды білдіремін. 2021-2022 жылдары гарнизонымызға қарасты әскерилер жол ережесін бұзған. 2021 жылы 590 заң бұзушылық анықталса, 2022 жылы жол ережесіне салғырт қарағандар саны 480-ді құраған. Көрсеткіш төмендегені жаңалық емес, керісінше жол қауіпсіздігін жұмылып бәріміз сақтауымыз керек. Жолдың сапасыздығынан бөлек жұмысқа бара жатқан әскерилер арасында жылдамдықты асыратындар жоқ емес деп атап өтті орталық аймақтың әскери прокуроры. Жоғары жылдамдықпен жүруді жаман әдетке айналдырған жауапсыз жүргізушілердің кесірінен елімізде күн сайын жол-көлік апаты болып жатады екен. Екі күннің бірінде күре жол үстіндегі қайғылы оқиғадан талай жанның тағдыры үзіліп, талайы ауыр жарақатынан айығып кете алмай өмір бойы мүгедек болып қалып жатады. Ал әскери қызметкер жол ережесін бұзуға мүлдем құқығы жоқ деп атап өтті Шәкен Жарылғасынов. Қарағанды өңірлік гарнизоны әскери полиция басқармасының қызметкерлерінің қатысуымен Астана өңірлік қолбасшылығына қарасты барлық әскери бөлімдерде профилактикалық алдын алу жұмыстары жүргізілді. Мұнан бөлек профилактикалық акциялар, айлықтар өтті. 280 профилактикалық сабақ пен 8 жүргізушілер конференциясы қолға алынды. Ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығында бас қосқан төтенше жағдай министрлігі, ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті, шекара қызметі, Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі өкілдері жол қозғалысы қауіпсіздігін арттыру бойынша жан-жақты ынтымақтастықты талқылады. Еркеғалибек Болат, Миржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.